Мына газ. Газбен мынаны арасынан ар жаққа кіргізген. Ванны жоқ. Кейде үйге шомылдырамын алар. Кішкентайлар. Қалғанда әйтеуір үлкендер айтып апарып шомылдырамыз. Ыстық су жоқ. Осындай үйде тұрамыз. Мына 6 бала шағамен, мына 2 бөлме. Арасын бұны ашсаңыздар шұрқ-шұрқ тесік. Көп бала ретінде әйтеуір 2-3 бөлме болса да деп үлкендеу деп ойлағанбыз ғой. Ондай болмады ғой. Бір сотықмен оқимыз. Кейде бұл таусылып қалады, кейде ұстамай қалады. Негізі құлап тұр ғой, фундаментін көрдіңдер ме? Ал құлап қалса бір күні. Мына бір қора адам не боламыз? Мына арнайы бізде ЧС деген бар. Қазір министрлікке құрылды қайтадан. Солар келіп бағана қауіпсіздіктің бәрін қарау керек. Балон қалай жағып жатыр? Дұрыс айтасыз. Құдай сақтасын, неден қырылып қап. Одан кейін қаза тапқан кезде жасағанымыздың кімге керегі бар? Алдын ала жұмыс жасау керек. Жергілікті билік. Кім кеп тексермейді де, көрмейді де.